Арман қала, шабыт. Көтеріңкі көңіл күй, жарқын эмоция. Күн сайын мереке, сергектік пен позитив. Махаббат пен сенің алматың. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, достар. Көктемнің тамаша таңын төрлет әз наурыз бағдарламасымен бірге қарсы алыңыздар. Алдағы бір сағатта көрер көп болады, сондықтан экранға жақынырақ келіңіздер. Олай болса, біз бастаймыз. Ал тәуекел, қалғылай. Науырыз қалай өткіздің? Ой, науырыз деген керемет өтті ғой. Алаңға барып, халықпен бірге тойлап, түрлі-түрлі науырыз көжеден жеп, қарын тойдырып, жалпы тойдумаға қатысып, барынша көңілді қарсы алдық отбасымызбен. Ал сен қалай қарсы алдың? Керемет. Енді қазір науырыз жалпы отбасылық мейрамды, мейрам болып кетті ғой, енді өзің білесің. Сондықтан да біз үйде дастархан басында бауырсағымызды пісіріп, мәз болып етімізді жеп, Науырыз көже. Улап, шулап, науырыз көжемізді пісіріп, я, болды, бірақ екінші күні. Екінші күні. Тамаша. Керемет, енді байқайсың ба, биыл еліміз, әсем қаламыз, ауылыстың ұлы күнін ерекше тойлап жатыр. Шымкенттен бастаған думан барлық қалаларда жаңғыра түсті. Я, енді әсіресе Алматыда әр жерде той думан мереке болып, халық шат-шадыман күйге бөленді. Я, оның рас, достар, бүгінде Науырыз думан жалғасады. Қала аудандарында шағын концерттер өтіп, халық арасында конкурстар ұйымдастырылады. Сондықтан қапы қалмаңыз. Ықылым заманнан бері әз Науырызды қазақ халқы бір ай тойлаған. Қыстан аман шығып, біршік атқан көктемді қарсы алып жаңа жылға қадам басқан халқымыз үшін әр күн мерекеге айналған. Я, гүл көктемнің ғажап мейрамын осындай сарында атап өтсек, дәстүріміз жаңғырып, ұлттық құндылықтарымызды бағалай түсеміз. Дұрыс айтасың, тәуекел. Ал біз күн сайын таңғы бағдарламамызды қазақтың ұлттық құндылықтарын насихаттап, көрерменнің таным көкжиегін кеңейтуден жалықпаймыз. Я, ендеше дәл қазір қазақтың әшекей бұйым жасау өнерімен танысайық, Дүрия Қыдырбектің сюжетін бірге көрейік. Ал көрейік. Сылдыр, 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 қанымды қайнатты құрғыр, шық-шық жүрекке тиет, күлпара талқан боп сыңғыр. Бұл сыршыл ақын Мағжан Жұмабаевтың шолпы таққан аруға арнаған өлең жолдары. Шашын 10 күн тарап, 5 күн өрген қазақ қызының әдемі болып жүруіне сыңғырлаған шолпы мен шашпаудың тигізер әсері зор. Кезінде шашпау күміс шынжырдан немесе жіптен, жібек баудан жасалып, маржан моншақтармен, сәнді әшекеймен безендірілген. Бүгін ұлттық мұрамызды ұлықтауды мақсат еткен зергер Алтынсара Бахиқызы әшекейдің заманауи әрі қол жетімді нұсқасын жасауды үйретпек. Алтынсара Бахиқызы, сіз өзіңіз дайындаған түрлі шолпылар біздің алдымызда тұр. Бүгін нақты қай түрін жасаймыз? Мынандай материалдан жеңіл моншақтан істейміз. Материалдар көп, мынандай шынжырмен істей аламыз, стеклярус деген болады. Мынандай фарнитура шамалы ауырлдауыл болады, бірақ үйден осындай моншақтар алып істеуге болады. Алдынан бастап өстіп моншақты, жеңіл моншақтарды, ұнаған моншақтарыңызды бүйтіп үлкен қылып тізіп аласыз ине жіпке. Сонымен мынандай шолпыларыңызға выборға бүйтіп кәдімгідей салып, бүйтіп жақсылап тұрып тігіп аласыз. Негізі қазақта қолөнер бұйымын сатып аларда саудаласпайды деп жатады. Мен бүгін соның мән мағынасын түсінген сияқтымын. Расымен де оңай емес сіздердің жұмыстарыңыз десе де, маған қызық. Сіз дайындайтын бұйымдардың құны қанша? Мысалы, мынадай шашпау. Бірақ мен де қымбат қылып сатпаймын. Қол жетімді баға. Қол жетімді баға. Стеклярус шамалы қымбаттау болады. Ол кезде бағасын шамалы сәл көтеремін мен. Мінекей моншақтарды жіпке тізіп шықтық. Енді ары қарай не істейміз? Ары қарай ең ұшына мынандай түйінді қыстырамыз.
Шашпауға тыйын тағуымыздың да астарында үлкен мағына жатыр. Әр нәрсеге мән бере қараған ойлы халқымыз сұлудың көркі шаш, шаштың көркі шаш теңге деп есептеген. Осылайша шашпаудың төменгі бөлігіне тыйындармен безендірілетін әшекей бұйымдарды көз тимес үшін таққан екен. Дана халқымыз оның денсаулыққа да пайдасы зор деп болжаған. Шашпау бас ауруы, бас сақинасы, қан қысымы сынды ауруларға тосқауыл болған екен. Міне, моншақтарды осылай тізіп шықтық, және тізбектің соңына тыйын немесе мынадай әдемі ақ түсті моншақ жап, моншақ жабыстырдық. Енді мынадай шолпыға өстіп жақсылап тұрып, тесігінен кіргізіп, бітіп тігіп бір 10-12 қатар моншақ тіземіз. Мынау енді моншақтарды тізіп болдық. Қараңыздаршы, қандай әдемі бұйым. Оңай әрі тез жасалғандай болып көрінуі мүмкін. Десе де біз осының өзіне шамамен 1 сағат уақыт жұмсадық. Соның өзінде қараңыздар, 1, 2, 3, 4 4 моншақ тізбегін әлі де жасау керек. Және біз әлі екіншісін жасап үлгермедік. Қандай әдемі бұйым. Енді не істейміз? Оны бәрін моншақтарды до конца істеп болғасын. Мына бәрін, мына тесіктеріне бәрін заполнять етіп, әп-әдемі қылғасын. Осындай дайын резинканы бітіп тігеміз. Заманауи түрде. Иә. Шашпау мен шолпының да айырмашылығы осы да. Шолпы шаштың ұшына тағылатын болса, шашпау бұрымның ұшына ілінет, немесе шашпен бірге өріліп, бұрымға сән беріп тұрады. Шашпауымыз дайын. Бұрындары кішкентай қыздарға шаштары қалың, әрі аса ұзын болмағандықтан осындай жеңіл материалдардан жасаған екен, ауыр болмас үшін. Шолпы ұлттық әшекей ғана емес, қыз баланың бой жеткенін білдіретін рәміз. Қыз 15 жасқа толғанда жеңгесі 200 белі күміс шашпауды қос бұрымына тағады. Мұны шолпы тағу дәстүрі дейді. Осы сәттен бастап бой жеткен ару жүрісіне дейін мән бере бастайды. Өйткені құда түсуге міндетті адамдар қыздың мінезін шолпысының сыңғырынан аңғарған. Шашпаудың дыбысы жиі қатты шықса, ұшқалақ, суманғылықты қыз болғаны. Ал ақырын ғана естілген шашпаулы қыздың мінезі өте сабырлы, биязы, нәзік екенін аңғартқан екен. Осындай тәрбиелік мәні зор құндылық қазақ қолөнерінің сырын танытып, үнін ұқтырады. Сұлудың сәнін арттырып, салтанатын жарастырған әшекей кейінгі уақытта қайтадан әр қыздың бұрымынан табылғаны қуантады. Керемет, қандай әдемі? Иә. Қазіргі тілмен айтқанда шолпы, шашпау қазақ қыздарының кишкасы болды емес пе? Иә, шынымен де оның рас. Қазіргі кезде шолпы тағу дәстүрді жанданып келеді. Бұған ерекше қуанасың. Қазақтың қай әшекей болмасын, арды тіл көзден сақтап, көркін ажарландыра түседі. Иә, және байқадым ба, көптеген қыздар қазір тақия киетін болды. О, иә. Иә, бір кәдімгідей стиль, кәдімгі заманауи, иә. Тамаша, енді жалпы шыны керек, қазақ қыздары ажарлыған емес, өте талантты. Күні кеше әлеуметтік желіден тамаша видео көріп қалдым. Дәл қазір соны саған және көрерменге көрсеткім келеді. Бәрекелді. Акубин осындай, акубин осындай ерекше жанрда помпинг стилінде билеген ауруға өз басым қайран қалдым. Керемет, керемет, ғажап. Ұлттық құндылық пен заманауи үлгіні байланыстырып, ұсыну меніңше өте креатив ой, өте стилді. Тик-токта хит болып жатқан шығар қазір бұл би. Әрине, әрине. Айнұр, енді бүгін біз көрерменге сый береміз.
Ya biz koyğan sürakka dırış şop bergen körermenge erteng Şımbulaqta ötetin Gorilla Winter Jungle Festivaline 4 bilet beremiz. Ya al sürak mınadai, Kazakstan'da Nauruz mergesi kay jılı kayta jandandı. Jene alğashkı Nauruz kaygalada toylandı. Сұрақтың жауабы өте оңай. Сіз ойлағанша біз жарнамаға кезек береміз. Алыстамаңыздар. Алматы арнасының тікелей эфирінде төрлет әз Наурыз таңғы бағдарламасы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Кеше күллі мұсылман қауымы үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Әр мұсылман 5 парыздың бірі ораза ұстады. Осы ретте оразаға қатысты сан сауалға жауап алу мақсатында студияға Алматы қаласының бас имамы Төлеби Осман мырзаны шақырдық. Қайырлы таң, Төлеби мырза. Қайырлы таң, Төлеби мырза. Наурыз құтты болсын. Рамазан айы құтты болсын. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Өте жақсы. Ораза баршаңызға қабыл болсын. Мінекі екінші күн. Көңілге өте жақсы. Алла Тағала соңына дейін баршамызды осы ұстап шығуға, толық ұстап шығуға күш қуат берсін. Амин, амин. Енді жыл сайын ораза туралы сұрақтар қоямыз, бірақ дегенмен жаңа ғана ораза ұстайтын адамдар бар. Олардың да сұрақтары бітпейді, сондықтан да тағы да осы сұрақтарды қайталайық. Негізі ораза ұстаған адамға түкірікті жұтуға бола ма? Енді негізі бұл сұрақ жаңағы өте көп қойылған десе де, алғашқы ұстаушылар үшін бұл сұрақ енді таңсық болуы мүмкін. Жалпы егер адам бұны күні бойы ойлайтын болса, автомат түрде адамға сөл бөліне береді. Сондықтан бастысы оны ойламау керек. Өзің ораза екенін, түкірік жұтуға болмайды деген ойды бірінші миға алмау керек. Және бұл жерде жинап жұтуына болмайды. Ал енді бұл адам болған адамның өзінің сөлі автомат түрде бөлінетіндіктен оны сол келген кезінде жұтуы ол оразаға ешқандай кедергісін келтірмейді. Біріншіден ойламау керек, екіншіден жинап жұтпау керек. Түсінікті, рахмет. Енді жасыратын жоқ, кейбір адамдар сәресіне тұрмай оразасын жалғастырып жатады, ол қаншалықты дұрыс? Бұл өзі ораза осы сәресіге тұрудан басталады ғой. Сол сәресіне тұрып, біз бұйырған тамақтан дәм татып, сосын кейін ниет етіп, жаңағы дұғамыз жасап дегендей сосын ары қарай жалғаса береді. Енді Рамазан деген бұл бір ай. Бір ай бұл бір күн емес, екі күн емес. Сондықтан міне осы жердің өзінде қаншама адам жұмыс жасап жүр. Егер біз жаңағы күні бойы осы қызметімізді адал дұрыс атқаруымыз үшін бірінші кезекте адамның көңіл-күйі жақсы болу керек, және ол тоқ болу керек. Аш бала мен тоқ бала ойнамайды демекші, ол сәресіге тұрмаған адам көңіл-күйі болмауы мүмкін. Сосын жаңағы әлсіз болуы мүмкін. Кей жаңа ұйқышыл, тағы басқа да немесе тіпті оразасын бұзып жіберуіне дейін себеп болуы мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз бір жұтым су ішсеңдер де сәресіге тұрыңдар. Сәресіге тұрған адамды Алла Тағала және періштелер оған жақсылық тілейді деген. Жай ғана неге тұрып, сәресіге тұрып, біз Алланың жақсылығына бөленеміз. Сондықтан енді сәресіге тұра алмайтын жағдай болады. Мысалы, әр кімнің графигі әртүрлі ғой, оны да түсінуге болады. Сондықтан ондай кісілер сәресіге 3-4 сағат бұрын, бәлкім түнде жатар алдында сәресін жаңағы уақытын кірмесе де тамақтанып, жаңағы ниетін айтып, сөйтіп жатуына болады. Бірақ енді бұл намаз оқитын кісілердің таң намазының ұйықтап қалуына болады деген сөз емес. Ал жалпы енді сәресіге тұра алмайтын жағдайда ерте тамақтануына болады. Рахмет. Төлеби мырза, ал қандай адамдарға ораза ұстау міндеттелмеген? Енді бұл екі категорияға бөліп қарастыруымыз керек. Біріншіден уақытша босатылатын адамдар бар, және мүлдем босатылатын адамдар бар. Бұл уақытша босатылатындар жаңағы жолаушы адам, науқас адам, сосын жүкті әйел, емізулі ана, және әйел кісілердің белгілі бір уақыттардағы күндерінде босатылады. Енді бірақ бұлар сапардағы адам, жолаушы адам сапарын аяқтағаннан кейін, науқас адам сауыққаннан кейін, жүкті әйел баласын жаңағы босанғаннан кейін, тазарғаннан кейін, емізулі ана баласын омыраудан алғаннан кейін, әйел кісілерді белгілі күндерден тазарғаннан кейін, ол кісілер оразасының қазасын өтейді. Ал енді мүлдем босатылатын кісілер
Бул энди карттыгына байланыштуу. Ораза устай алмайтын кишилер. Бул энди карт дегенде өтө жаңагы болады го энди карттыгына байланыштуу жаңагы үнөмү тамак ичпесе болмайтын, яки тагда башка ичип жегенин билмей калган жагдайга жеткен, экинчи созулмалы ауруга шалдыккан кишилер. Ону да өзү аныктай салып эмес дарыгерлердин осы мынау оразанын шарттарын билетин мусулман дарыгердин сондай койгон диагнозуна сүйүнүп отуруп, ол кисиге жаңа ораза устоо болмайт дегенде, ол кисилер орнуна фидиясын төлөө аркылуу, берүү аркылуу оразасынын орнун толуктурат. Сондуктан осы эки категорияга бөлүп карастырабыз. Биринчи категориядагы кисилер олар орнун кайтадан жаңагы казасын өтөө керек болот. Аха, ал Төлөбай Мырза кешир тәвекел, сиз жаңа айтып өттүңүз, эмизүлүү балалары бар жаңа айелдер казасын өттөйт деп. Менин азыр эмизүлүү балам бар. Азыр көрөмөн бизди көрүп отурган шаар, алардын да сондай балалары бар шаар мүмкүн. Азыр ораза бүтөдү. Ораза бүткөндөн кийин мен жаңагы баланы эмшектен чыгаргандан кийин сонда өтөйм ба? Ия, ия. Я ол жаз айы болсун, күз болсун. Мен жаз айы болсун, кай убакыт сизге ыңгайлы? Негизи бирок казаны өтөүгө эң ыңгайлы убакыт билесизби кай убакытты? Кыста. Ол кыскы мезгил. Сондуктан бунун мынау жаңагы кыс мезгили өзү кулчулукка өтө ыңгайлы убакыт. Рамазан үчүн убакыт өтө кыска, ал түн узак болгондон кийин мына түнгү намаздарды орундауга өтө бир ыңгайлы убакыт болгондуктан галымдар ошо түнгү мына кыскы мезгилде кулчулукту арттырууда айтат. Сондуктан казасы бар кисилер, энди мына айел кисилерге катысты, ол ораза бите салып устоо шарт эмес. Ол биринчи баласын умрадан чыгарып, содан кийин барып өзү калаган убакыттарда арасына күн салып, яки үзбестен бирден устоуна да жаңагы казасын өтөүнө болот. Рахмет, билип жүрөт болом. Энди Төлөбай Мырза жана айтып калдыңыз, жан сыркатына байланышты ыстамайтын адамдар жана өтөү бар дедиңиз, ол кандай акчалай өтөү ма? Я фидия өтөмү бул энди жаңагы бир мискинди бир күндө эки ирет тамактануу, тамактандыруу жаңагы тамактандыруу аркылуу солай өтөмүн жасайт. Бул энди казыр фидиянын мөлчөрүн Казакстан мусулмандарынын дин башкармасы жалпы чыгарган 3000 теңге деп чыгарган. Алайда энди көп үлкен кисилер, энди карт кисилер карап отурсаңыз, көбүсү зейнеткер кой. Сондуктан ол кисилер балким типти сол 3000 теңгени 30га көбөйткөндө, бийлен 29 күн сонун өзү ауыр болуу мүмкүн. Эгер аны өтөп бере алатын балдары, улгуздары болсо, ол башка аңгеме, ал энди өтө алмайтын өзүнө сол жаңа зейнет акысынан өтөүнө оган ауырлык туугузатын болсо, онда ол киши мына фитр садаканын 535 теңгени 30га көбөйтүп 10 мен төлөүнө де болот. Энди мүлдөм оган да жагдайы жетпейтин кисилер болуу мүмкүн. Коомдо ар түрлүү адам бар го. Ону Алла Тагаланын бул жеңилдиги ол кисилер одан да босатылат. Ягъни жаңагы фитр садака менен өлшөп төлөйтүн кунунан да босатылат. Өйткени Алла Тагаланын дини жеңилдик дини, Алла Тагала өзүнүн жараткан кулдарына кыйындыкты каламайт, жеңилдикти каалайт. Кандай адамдын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө бар, жаңагы айткан категориялар боюнча устауына жана өтөүнө болот. Эми оган да шамасы жетпесе, онда ол киши одан да босатылат. Түшүнүктү. Рахмет. Азыр кезде энди аузашар үлкен тойго айналып, кунак күтүү кадимгидей трендке айналып жатыр. Бул канчалыкта дурус? Энди көрпөңө карап көсүлдейт. Өзү казак башка баса кунак күтүүгө келгенде алдына жан салмайды го энди. Оган бир повод болсо болду. Ол аузашар болсун, башка болсун. Сондуктан биринчиден энди сөгүүдөн аулакпыз. Буну жаксыга балайык. Кунак болгондон кийин күнү бою аш жүргөн кисини тамактандырайын, сабабын алайын деген максатта энди сондай ниетпен казак дастарханын мол этип жаяды го барынча. Бирок энди дурусу сол дастарханда ысырап болмайтын, аста төк жасамай, сондай бир калтага катты бир шыгында болмайтын жагын ойластырса, сондай ас мәзірін ұсынатын болса, нұр үстіне нұр болады. Енді бірақ көп жағдайда үйде дастархан жайған кезде, өзіміз білеміз, ол жерде енді мына қазақтың жаңағы анау неге жаңағы қалған сарқыт қып салып беретіні бар ғой. Сондықтан көп жағдайда қазақтың дастарханында бір ысырап болады деп айта алмаймыз. Десе де жаңағы
анау келген кісілердің санына, мөлшеріне қарап дастарханды жаятын болсақ, нұр үстіне нұр болады. Енді бұл ауызашар дастарханның міндетті түрде мынандай болуы керек деген бір дінімізде оның бір бекіткен форм несі жоқ, жа үлгісі жоқ. Тіпті пайғамбарымыз осындай жаңа ауызашар ауыз бекіткен кісілерге ауызашар дастарханды жайыңыздар, Алла Тағала күнәләріңізді кешіріп тозақтан азат етеді деген. Сонда мынау шамас жетпейтін сахабалар сұрайды, Алланың елшісі, біздің ондай дастархан жайып ауызашар бір рет мүмкіншілігіміз жоқ қой, сонда біз не істейміз дейді. Сонда бүкіл сондай мынау қазірге дейінгі бүкіл мұсылман үмметіне сондай жағдайы жетпейтін адамдарға үкілі үміт сыйлап пайғамбарымыз айтқан, бір түйір құрмамен болса да, бір жұтым сумен болса да, бір жұтым сүтпен болса да ауыз аштырсаң, сондай сауапқа кенелесің дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл жерде басы ниет. Сіз жаңағы ойбай ұят болады деп дастарханды жаңағы бәрін бос орын қалдырмай-ақ, әркімнің өзін тоятындай тамақ қойып, солай шақырып, сол кісіні сол күн ауыз аштырсаңыз да, яки мынау көшеде кетіп баратқан кісіге бүгін ауыз ашыңыз деп бір түйір құрма берсеңіз де, мешітте мысалы ақшам намазында ауызашар уақытын күтіп отыратын адамдарға апарып су таратып берсеңіз де, сіз сол ниетіңізге қарай сол кісілердің ауыз ашқанын сауабын сіз де аласыз. Сондықтан бұл жерде біз бастысы жаңағы ауызашар бергенімізді елге жариялап жаңағы айқайлау емес, бұл жерде басы ниет. Сол кісілердің сауабын алайын деген ниет болатын болса, бастысы осы жаңағы есепке алынады. Рахмет. Тамаша. Енді биыл ораза, әз наурыз мерекесімен тұспа-тұс келіп отыр. Жалпы енді наурыз ол қайтадан дәстүрлерім жаңғырып жатыр. Керемет. Осы жарапазан айту сол сияқты. Иә, дәстүр бізде де бар. Жалпы енді биыл орталық мешітте жарапазан пати атты шара өтейін деп жатыр екен байқау. Осы жөнінде айтып берсеңіз. Иә, бұл енді мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жұмыс бағытында дін мен дәстүр деген бағыт бар. Біз барлық іс-шараларымызда тек қана Рамазан айы емес, барлығында осы дін мен дәстүрдің сабақтастығын көрсетуге тырысамыз. Өйткені бізден кейінгі келетін ұрпақ, мынау әсіресе дінді ұстанған қоғам, бұл салт дәстүрімізді былай жаңағы ысырып қоймау керек. Бұл екеуінің сабақтастығын көріп білге біліп өсетін болса, одан кейінгі ұрпаққа да біздің осы сабақтастығымыз жетеді. Енді мынау әз наурызбен қатар келгендігінен дін мен дәстүрдің сабақтастығын паш ету мақсатында осы өзің көнерген осы жарапазан айту, осы жарапазан жырын ел ішінде насихаттау мақсатында осындай бір байқау жариялап отырмыз. Бұған тек қана осы Алматы тұрғындары, Алматы өнерпаздары, жамағаттар, кез келген адам бұған қатыса алады. Біздің мақсат негізі, мынау өзі қарап отырсаңыз, жарапазанның өзі бір ел ішінде орындалып жүрген бір екі үш қана нұсқасы бар өзі. Айтамын жарапазан жарбасында, осында тауық шашар, бір екі осында бір екі мәтіндері бар қарап отырсаңыз. Енді осы, бәлкім осындай байқауларды ұйымдастыру арқылы жаңа бір несі нұсқасы пайда бола ма? Осында енді бірінші орын алу үшін енді өнерпаздар кішкене ізденеді ғой, ақындар ізденеді. Сондықтан соларға бір жаңағы құрғақ қасық ауыз жыртар деп, жазындар, жазындар дегенге жаза қоятын ақын қайда? Соған кішкене бір мотивация болсын, талаптансын. Бір жағынан осы Рамазан жай ғана өтіп кетпей, дәстүрімізбен сабақтастырып, кішкене мынау көшелерде осы жаңа жарапазан айтып жатса, балалар айтып жатса, сол жаңа бір үлгілері пайда болса, елге жаттап алуға. Мақсат осы, дін мен дәстүрдің сабақтастығын паш ете отырып, осы Рамазанның келгенін елге тағы да бір насихаттау, осыны жаңағы айту болып табылады. Шынымен де жаңа ғана біз Аққу биінің жаңа үлгісін көріп жатырмыз. Сондықтан да жаңа бір лепте болса тамаша. Ал енді биыл бітір садақа қанша болады? Және оны қай уақытта берген жөн? Бітір садақаны биыл 535 теңге деп бекітті. Бұл екі келі бидайдың құнымен есептелген бағасы. Ал енді мынау құрмамен, төрт келі мейізбен өлшеп беруге де болады. Бірақ оның бағасы кішкене қымбаттау болады. Өйткені енді қоғамда неше түрлі адам бар ғой. Мысалы бай, ауқатты кісілерге жаңағындай мынау бидайдың құнымен емес, ол кісілерге жаңа құрмамен өлшеп есептеп беретін болса, алып жатқан кісіге көбірек пайда болады. Ал енді бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы
мынау республика бойынша 535 теңгеде бұл ең төменгі мөлшермен бекітіп отыр. Енді кейде қоғамда туындайды жаңағы мынау бұл садақаның, пітірдің, басқаның бағалары осы инфляция сияқты бұл да өсе береді. Неге деген сияқты да енді ол. Орынды сұрақ, бірақ жаңа жоғарыда айтқанымыздай бұл дініміз біздің жеңілдік діні. Ол берсең де бересің, бермесең де бересің, ораза ұстасаң да ұстамасаң да бересің деген дінімізде ондай міндет жоқ. Бұл зекет беру жаңағы мөлшеріне жеткен адамдарға, мүмкіншілігі бар адамдарға осы 535 теңгемен өлшеп береді. Ал енді бұған бере алмайтын жағдайы жоқ адамдар керісінше сол пітір садақадан көмек алуға жататын санаттағы адамдарға жатуы мүмкін да. Сол себепті бұл жерде жаңағы сіз мүмкіншілігіңіз бар ма, жоқ па, соған бірінші қарау керек. Енді бұл біздің мына ай бойы ұстаған оразамыздың кемшілігін толықтыратын. Жан басына, амандығымызға, мына өткен Рамазаннан, мына Рамазанға Құдай аман есен жетіппін, соған жан амандығы үшін де берілетін садақа. Бұл бірінші күнінен басталды. Бұл 21 сәуір айт намазына дейін біз бұны беріп үлгеруіміз керек. Бұны енді мен осы эфирді пайдаланып алматылық ағайынға айтар едім. Өз бірінші туған туысқандарыңыздың арасында мұқтаж кісілер болатын болса, соларға беріңіз. Ал енді егер осы аманатты мешітке тапсырамын десеңіздер, мешітке өзіңізге жақын мешіттерге, яки кәсіби қол арқылы сол мешіттерге аударуға болады. Неге мешітке деп тұрмын? Өйткені көп адам, мұқтаж адам сіздің есігіңізді қақпайды барып. Ой, тәуекел, маған көмек беріш, пітірімді маған беріш демейді. Оның барлығы ел көмегін мешітке береді ғой деп мешітке келеді. Сондықтан бізде қаншама ондай мұқтаждардың тізімі бар. Сол себепті елдің жасаған көмегін біз сол жерде сол кісілерге оны үлестіретін боламыз, көмек көрсететін боламыз. Сондықтан осы әр түрлі тек қана пітір емес, зекетін, басқа да көмегін беретін кісілер осы жағында бір назарға алса екен дегім келеді. Тамаша, рахмет. Керемет. Рахмет. Енді Төлеби Мырза, иә, студиямызға келіп, осындай керемет ақпаратпен бөліскеніңізге көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Оразадағы ниеттеріміз қабыл болсын. Аумин. Аман болайық, бар болайық. Рахмет сізге. Аумин. Иә, рахмет. Ал бізде қазір жарнама. Алыстамаңыздар. Алматы арнасының тікелей эфирінде Төрлет әз Наурыз таңғы бағдарламасы студияда Айнұр Ілиясова және мен Дәукел Мүсілем. Көп көп рахмет Айнұр. Енді қымбатты көрермен, студиямызға тағы бір құтты қонағымыз келіп қалды. Алматыда Наурыз думанда 50 келілік қойды 2000-нан астам рет көтерген спортшы Бауыржан Әбдіқайымды арнайы шақырдық. Бауыржан, қайырлы таң. Қош келдіңіз, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Қалай жеттіңіз бізге? Жақсы, керемет. Оразасыз ба? Оразаңыз құтты болсын. Әмин, рахмет. Енді Наурыз құтты болсын бірінші кезекте. Енді Бауыржан, айтып жатырмыз, 2000 рет қойды көтердіңіз деп. Жалпы керемет, керемет, бұндай шыны керек. Бұл рекорд, рекорд. Меніңше бұл енді, білмеймін, мен аяғыңызды жаңа қарап отырмыз, Тәукел екеміз біраз ауырып қалған сияқты, иә? Қалай қазір, қалай сезініп тұрсыз өзіңізді? Бір 3-4 күн солай болады, орнына келеді. Орнына келеді. Негізі алғаш рет осылай 2000 жаңағы... 2000 рет көтердіңіз ба? 2000 рет көтердіңіз ба? Әлде бұл үйде жаңағы жаттығып жаттыңыз ба? Бұл қалай, әр суата басы көрсетен сайынан медеудегі лестницамен тренировка істеймін. 6 рет, 7 рет шығатын болам жоғарыға. Ал қалған уақытта, мысалы, бір апта солай істесем, бір апта қапшағайға безедей деймін. Бос уақытында мен солай өткізем. Аха. Жалпы спортшысы ба? Немен айналысасыз? Негізі өзім қазақша күресіп айналысқан. Сонымен шамаландай. Біз ауылда өстік қой. Болматы ауылда. Содан кейін осы Алматы қаласына келгеннен кейін ауыстырдық қой. Жүгірдік бос уақытта сөйтіп. Осылай осылай жеттік осы дәрежеге. Жалпы осындай бір мақсат бар ма? Рекорд орнату, осындай бір өзің алып күшімен, қара күшімен таңғалдыру деген сияқты? Не, Алла нәсіп етсе ниет бар. Осы 2023-те негізі 2023 көтеріп қоямыз Наурызға деп рекорд өзім ойлағам. Аллаға шүкір орындалды. Енді екінші май план бар. Алматы Тараз жүгіру 500 км. Істейміз. Жаяу. Жаяу. Жүгіріп.
5 күн уақытта жүгіріп өтеміз деген ой бар. Просто қолдау керек болды. Тамаша. Енді 2023 рет қанша уақытта көтердің? 2,5 сағатта. 2,5 сағатта. Е, солай. Міне бәрекелді. Ал негізі ауылда тұрған кезде сүйтіп қой көтеріп жаттығып жүрдіңіз ба? Иә, негізі дайындалатын. Сонымен. Ал ауыл қай жақта? Ауылым Түркістан облысы, Отырар ауданы, Шамшығалдаяқ ауылы. Бәрекелді. Керемет, иә. Енді Түркістан облысына жалын сәлем бізден. Иә. Сәлем. Басыңыз бос па? Нешедесіз? О. О, дейді. Басым бос емес, жолдасым бар. Әлхамдулла. Бір бала, бір қызым бар. 3-4 күнде жолдасым босанады үшіншісіне. Ой, бәрекелді. Бәрекелді. Алла жеңілдігін берсін. Аман есен. Қол аяғын жинасын. Нешедесіз қазір? Қазір 26-тамын. 26-да. Жас. Жас, өте жас. Енді біздің білуімізше тәуелсіздік күнінде де қой көтердіңіз. Иә, көтердім. Ол жерде, ол кезде неше рет? Ол кезде андай уақытқа болады да. А, уақытқа. Мысалы, 2 минутта мысалы 120 көтересің кейде. Өздері уақыт қояды, мысалы 5 минутта уақыт қояды. Кейде 3 минут деп қояды. Сол кезде уақытқа болғанда уақытқа көтереміз, уақытсыз болғанда уақытсыз болған бізге жақсы болады. Көтере бересің. Көтере бересің. Шек жоқ. Иә. Ал енді осы 2023 рет көтергеннен кейін қандай бір сый берілді ме? А. Болмады. А, болған жоқ па? Болмады. Олай қойды ғана берді. Қойды ғана берді. Қойды ғана берді. Құдай. А, оның үстіне ештеңе берген жоқ. Жоқ. Меніңше енді қазір бұны эфирде көріп жатқан адамдар, басшылар болса, осындай мықты батырларымызды меніңше қолдау керек. 2023 рет қойды көтерген деген меніңше книга рекордов Гиннесқа кіру керек. Әрине, әрине. Бізде бір жобада есімде кәдімгідей қой көтеріп жарысқанбыз. Ол кезде 50 рет отырып тұрған өзінде де кәдімгідей бас айналып, одан кейін бізде жүрдік сол 2-3 күн аяғымыз ауырып. Қойдың салмағы 50 килограмм, иә, шамамен. Шамамен деп айтады, бірақ көптеу болады. Көптеу болады. Тәуекел еді 2 қой меніңше, 100 килограмм, иә? Дұрыс айтасың, иә, 2 қой. Тәуекелді көтере алушы ма едіңіз? Иә, көтеремін негізі. Неге дейін көтергенмін? 120-ға дейін көтергенмін негізі. Сиыр, бұқа көтергенбіз. Бұқа көтердіңіз ба? Солай болған. 2023 рет көтерген адам әрине 100 килограмм адамды көтереді. Бірақ енді қазір аяғыңыз ауырып тұр, әйтпесе көтеруші едіңіз, иә? Иә, негізі. Эфирде таң қалдырып, тәуекелді көтеріп. Бәрекелді. Қандай жоспар бар? 2 мамырдан бөлек, иә, тағы да. Мүмкін спортта бір жоспарларыңыз бар шығар. Негізі алға қойған мақсаттар көп қой. Құдай қаласа, негізі осы екі нәрсені ғана пландағанбыз, негізі 23-ке, 2023-ке. Біріншісі қошқа көтереміз, алланың ісі. Екіншісі Алматы Тараз жүгіреміз. Біріншісі енді шүкір орындалды ғой. Иә, иә. Екіншісіне жаттығу жасау керек қой. Тамаша. Мен ойлаймын, енді алда болашақта Алматы Түркістан әмин. Иә, жүгіріп шығу керек деп ойлаймын. Бұйыртса. Одан кейін Алматы Шымкент. Ауылға дейін, иә. Иә, оған қолдау керек. Енді Бауыржан, дәл қазір барша көрерменді әз наурыз мерекесімен, Рамазан айымен, оразамен құттықтасаңыз болады, сондай мүмкіндік бар. Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Мен осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің әке шешеме және де оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Шамшығалдаяқ ауылының тұрғындарына, сіздердің тұтқан оразаларыңызға тек аман есен тұтуларыңызды. Ауылдастарыңыз қазір қиқулап жатқан шығар, мәз болып. Иә, тамаша. Иә, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық тілеймін. Әмин. Мынау барлық жұмыстарыңызға табыс, береке, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Рахмет Бауыржан. Бізде енді өзіміздің атымыздан, бағдарламаның атынан сізге зор денсаулық, мықты денсаулық тілейміз. Алла тағала күш қуаттан айырмасын. Рахмет. Осындай рекордтарды орната беріңіз, бұдан да жоғары белестерді көтеріле беріңіз. Қазақстанда емес,
Қазақстаннан да ары бүкіл әлемге танымал болыңыз. Және біз сізді жаңа 2 мамырдан кейін осы студиямызда күтеміз, міндетті түрде келіңіз, бірге тойлаймыз. Рахмет сізге. Рахмет. Я қымбат көрермен, бізде дәл қазір жарнама. Достар, Алматы арнасында тікелей эфирде түрлі әзнауырыз бағдарламасы жарнамадан соң қайта оралдық. Я және ортамызға келесі құтты қонақтарымыз келді. Қарлығаш пен Қуаныш дуэті. Қайырлы таң. Көңіл күй қалай? Ораза қабыл болсын, наурыз құтты болсын. Наурызды қалай атап өттіңіздер? Наурыз отбасымыздың арасында өзімізбен біраз сьомкаларға отказ беріп Шымкентте жалпы негізі Шымкентте болу керек болғанбыз. Осы наурызды жылда наурызды сыртта қарсы алады екенбіз. Осы жолы отбасымыздың қасында қарсы алғымыз келді. Бәрекелді. Дәл біз сияқты екенсіздер. Наурыз көже дайындап. Иә, ол міндетті түрде ғой ол. Енді әр үйде наурыз көже ерекше пісіріледі, ерекше дайындалады. Әр үйдің өзінің рецепті бар деген сияқты. Сіздердің өздеріңіздің бір рецептіңіз бар ма? Рецепт дегенде енді қазға қайнатылған сорпасына жаңағы 7 түрлі кедейін 7-ден де көп салып жіберуіміз мүмкін. 7 түрлі тағамды салып, бұл жерде енді жаңағы қазір пельменнің өзін еттің сорпасына салатын болды ғой қазіргі. Сол сияқты біздің қазының етімен, сорпасымен, сүрленген етпен жасалған біздің наурыз көже, ол өте дәмді шығады. Бәрекелді, рахмет, рахмет. Жалпы ораза кезінде мұндай рецепт есту қызық екен, кәдімгі елестетіп отырасың. Енді басты жаңалықтардың бірі, сіздер ала жаса Республика сарайында үлкен концерт бермекшісіздер. Осы концерттің ерекшелігі қандай, дайындық қалай болып жатыр? Ерекшелігі... Қуаныш айта қойсаңыз. Бұл менің жеке шығармашылық кешім, композиторский. Бұл жерде қазақ эстрадасының көптеген әншілері қатысады. Ерекшелігі енді концерт барысында көресіздер бұйырса. 25-ші сәуірде болады. 25-ші сәуір Республика сарайында, Құдай қаласа. Бұл алғаш рет па, бұндай концерт беріп жатқанда? Алғаш рет. Мен өзі осы композитор жағымен бір айналысқалы бері 150-дей ән жазыппын. Оның 120-сы хит дейміз ғой, хитқа айналып үлгерген. Тамаша. Соның бұйырса енді есеп беру концерті ғой ол, халыққа есебін береміз. Енді жаңағыдай ғой, студияның артында көрінбей қалатын азаматтардың бірі ғой негізі. Сол сияқты жаңағы дуэт болып алып шығайық деп дуэт болып шыққан осы 2017-ден бастады ғой дуэтімізді. Бұл енді қазақ эстрадасының 90% әншілеріне жазып, бүкіл осы Қайрат Нұртас бар, Нұрболат Абдуллин, Мақпал Жүнісова апайымыз бар. Кім бар? 90%-ның барлығын хит болған әндердің барлығы Көк тудың желбірегенінен бастап, Толғанайдан бастап, енді бұл концертке біз шындығы керек көпсін сыйғыза алмай жатырмыз. Ішінен таңдаулы және халықтың іші пыспайтындай, берген ақшасын ақтап кететіндей, жаңа көбінде енді танылып, енді шығып келе жатқан әншілерді арасына тығып тастайды көбінде. Деген сияқты көбісін жаңағы әзілсқақ театрларында көбісі жаңа әншілермен көп естеп кетеді деген сияқты. Біз енді келген халықтың сенімін ақтағымыз келіп, ішінен жаңағы бетқаймақтарымен шығарғымыз келіп жатыр, өйткені сыйғызу мүмкін емес, шыны керек. Енді бұл жігітті мақтай берсең көп енді. Негізі программан кім дайындап жатқан байқалып болды, Құрлаш ханым өзіңіз? Жоқ, мен ешқандай қатысым жоқ. Өйткені Қуаныш өзінің жұмысы, бұл енді істің адамы негіз сөздік емес деп. Ол екінші шәмші деп айтам ғой Қуанышқа, қазіргі заманның шәмшісің сен деп. Шыны керек, өйткені енді біздің шәмші адамымыз бар кезде телевидение деген, инстаграм деген болмаған шығар бәлкім. Бұл енді осы заманның шәмшісі ғой, Аллаға шүкір, барлық әндері халықтың жүрегінен орын алып жатыр, хит болып жатыр, неге шығармашылық кеш бермеске деп енді.
өзі дайын болған кезде, мен дайынмын деген кезде, міне, өзі қолына алып, мойнына алып, барлығын өзі жүгіріп жатыр. Мен сайрап отырғаным мен емес негізі. Солай. Бәрекелді. Құдайға шүкір, 6 балаларыңыз бар. Шүкір Аллаға. Иә. Енді осы 6 баланың ішінде міндетті түрде бір өнерлі балалар болу керек деп ойлаймын. Қайсы өнерге жақын? Алтауы да өнерге жақын жалпы. Екеуміз де өнер адам болғаннан кейін біреуі ғана ішінде ерекшелеу футболист болып кетті енді. Жалпы бірақ өнерден құралақан емес барлығы. Бірақ олар ертең өнерге барам десе қарсы болмайсыздар ма? Шынымды айтсам кезінде ойлайтын едік қарсы болмаймын. Өзі білсінші де бірақ бәрібір де өзіңнен туған балдар болғаннан кейін ол қыздарыңа дұрыс направление беру, оған тәлім тәрбие беру ата-анаға байланысты. Оның болашағы, келешегі егер шынымен ойланатын болсаң, сол себептен біз дұрыс бағыт-бағдар берушіміз. Бізге қарап өседі ғой жалпы. Сол себептен мен ойлаймын, өнеріміз бір қазіргі заманға сай айтеді деп жатады, басқа деп жатады, бір шетелдерде оқып, үлкен-үлкен білімдер алып, жоғарыдан көрінсе деген ниетім бар. Ол өнерді енді біз қарлығыш екеуміз жеткіліктіміз. Енді ешқандай бала ата-анасының көбіндегі біздің балалардың ата-ананың көп қателіктері осы да. Баланы біздің ата-ананың дегенімен таңдатып жатамыз ғой. Егер барам дегендер болса, мысалы, алтауының барлығы, айтешінек алтауының барлығы қазіргі заманауи нені таңдайды деген ол бір қатып қалан қағида емес. Егер арасынан барамын деп жатса, неге бармасқа? Бізде, мысалы, барымыз келді, қалауымызбен келдік, шүкір, және оның нәтижесі болады. Барлық жерде өзінің, барлық мамандықта өзінің қиыншылығы бар, барлық жерде өзінің жетінжемісі бар. Сондықтан егер негіз қуанышқа айтамын, ұл балаларының несіне сен жауаптысың, қыз балаларының мен жауаптымын деп бөліп алғанбыз негізі. Өнер жолында өзіміз жүрміз ғой енді. Өнер жолы оңай жол емес, ауыр жол. Бұл енді қиын болғаннан кейін жақындатқысы келмейді да, өйткені өзі сол қиындықтан өткеннен кейін. Ал егер ол балаңыздың біреуі сол нәрсені қалап тұрса, оның қиындығын жеңіл сияқты болып қабылдайды да, егер ол өнікі болса. Келісемін. Қарлығаш ханым, сіз Инстаграмда әйелдерге көп кеңес бересіз, өзіңіздің подкастыңыз бар. Жалпы қай тақырыпты жиі қозғайсыз? Мен енді көбінде жаңағы бала тәрбиесі, мысалы, бала тәрбиесі көбінде бізге кімге байланысты, әйелге байланысты. Өйткені ер азамат ол сырттың азаматы. Өйткені ол жаңағы дейді ғой, как волк сыртқа шығады, бізге азық түлігін алып келуге, сырттың адаммен күресіп, сырттық жағдаймен біздің жаңағы ризығымызды сырттан теріп келуші былай қарағанда. Біз енді сол үйдегі бала шағының тәрбиесіндегі жалпы әйел қандай болса, бала сондай дейді, 80%. Сондықтан да әйел адам білімге, жалпы дүниетанымы кең болса деген ниетпен әйелдер қауымына көбінде бизнес жағынан болсын, жалпы үйде отырып та дамуға болатындығын қазіргі заманның өзінде үйде отырып та 5-6 бизнес ұстап отырғандар бар деген сияқты. Кеше ғана осы бизнес тақырыбында жалпы аз ақшамен қандай бизнес бастауға болады деген сияқты. Оның алдында орамалға келіп жатқан әйелдерге көбінде сын тағылып жатыр. Бұрын орамалға келген емес, бұрын мини-юбка кигенге сын тағылушы еді, қазір орамалға келгендерге сын тағылып жатыр деген сияқты. Енді түрлі тақырыпты қозғап жатыр. Ішінен кімге қай тақырып жақын, соны алады. Әйелдерге, жалпы әйелдерді даму үшін. Өйткені жаңағыдай ғой, егер әйелдің миы бос болса, ол миы сериалмен, ележі киіммен ауырат әйелдер. Немесе әйелдер бос болса, әйелдер, немесе күйеуіне тиісе. Сондықтан әйелді бос қоюға болмайды екен шындығы керек. Тамаша. Керемет. Енді Қуаныш мырза айта қойыңызшы, жаңа әнде, әншіде көп қазір. Жалпы енді өзіңіз ән жазған кезде ән нақты хит болады деген бір болжамдар бола ма? Болжам болады, иә. Интуиция мүмкін, иә. Болады. Енді әннің естісі де, есері де бар дейді ғой. Есті әнді өзің бірден сезіп тұрасың. Сосын мен әрбір әннің сөзіне қатты мән беремін. Ақындармен қатты жұмыс жасаймын. Сосын пісіріп, әбден өзім көзім жеткен кезде ұсынамын. Орындаушына. Иә, ол дөп түседі. Мен де енді, Құдайға шүкір,
отказ дейміз, о, кері қайтару болған емес. Себебі мен әбден еліктен өткізіп, жететін жеріне жеткізіп барып берем. Ал енді соны дөп түскен әндердің бірі, бірін айтсаңыз, қандай ән? Көптің желбірегенін айтсаң. Ол менің енді ол аранжировкам. Мен жалпы негізі 13 жасымнан аранжировка мен айналысып келе жатқан адаммын. Сол себептен де көбісі дұрыс тани бермейді, студияның артында деп отқан сол ғой. Студияда аранжировка жасаймын. Әндерімнен қазір мына Ерке Смахан көп орындап жүр әндерімді. Нұрболат Абдуллин, жүрегім, түнгі лирика деген әндерімді орындап жүр Нұрболат Абдуллин. Ернар Айдар мен шәкіртім. Өнерге тайтай басқалы бері мен қолымда тәрбиеленіп келе жатыр десем болады. Еркін Нұржановтың бүкіл жігіттер тобынан шыққалы бері бүкіл әндерін 99% мен жасап беріп жатырмын. 50% әндері менікі репертуарымдағы. Тағы да тағы солай көп жалпы. Ал енді айта қойыңызшы, қазіргі композиторлар табыс көп таба ма? Табысты ма? Қазақстанның композиторлары. Қазақстанның композиторлары. Көп табады деп айта алмаймын, себебі қазір бәрі композитор болып кетті ғой шынында. Бәрі композитор, бәрі аранжировщик, бәрі ақын болып кетті. Жоқ, біз композитор емеспіз ғой. Кеш жазып берейін, жазып берейін. Егер сіздерге сол сала қызық болса, ән айту немесе мысалға бір ән шығару, сіздер бір-екі сатып алғаннан кейін сізді мүмкін болып кетерсіз. Жоқ, оны болып кеткісі келеді ғой әрине, бірақ оған да шыңдалу керек деген сияқты, оған да уақыт керек. Бірақ қазір енді жаңағы пакет, сакет дегендер, әндер шығып жатыр ғой енді. Сондықтан мен ойлаймын енді екінің бірі композитор болатындай мүмкіншілік, өйткені халық сондай әнді тыңдап жатыр қазір. Сондықтан не дейді жаңағы, сұрау бар кезде ұсыну бар дейді. Оларды да өкпелей, ренжіте алмаймыз өйткені. Өнерге шын жаның ашитын болса, егер қазақ өнеріне, біз енді кішкентай да болса да бір титтей болсын, үлесімізді қосу үшін жүрген жандарымыз ғой, қайғысымыз болсақ та. Шын жаны ашитын болса, оның әрбір мелодиясына, әрбір нотасына, әрбір сөзіне мән беру керек, мағынасы кетпеу керек әндердің. Хит боламын деп, анағанда, мұнағанда орна беруге болмайды. Жеңіл-желпіге жай қарай салуға болмайды. Біздің кезіндегі керемет-керемет Тоқтар Серіковті тыңдап өстік, қандай әдемі мағыналы әндер айтты. Кешік Наргенжеге кавер шоуға Көгілдір көлден не пайда деген әнді кавер қылып жасап берді. Басқаша нұсқада Мейрамбек ағаларымыз ырза болып жатыр екен. Мысалы, қандай сөздері керемет та, бұлай қарасаң, уағыз насихатты ән түрінде де жеткізе білгенде, терме түрінде де. Осы немізден, халпымыздан айнып бара жатырқ та қазір. Жеңіл нәрсеге көп қызық кетті. Инстаграмның өзінде бұрын 3 минуттық дүниені көретін болса, қазір 3 секундтан артық көрмейді. Өтіп кетіп жатыр. Дәл сол сияқты нәрседе, "Оп" дегенде іліп алмаса ән, ешкім тыңдамайтын жағдайға жетіп отырды та. Мағына, сапа бәрі кетіп бара жатыр. Соны біз сақтап қалушылар, осы бізден кейінгі буындар оны білмеймін, арға сақтай ма, сақтамай ма. Біздер соған қатты еңбек етуіміз керек қазір. Тамаша, иә. Жас композиторлар, жалпы композиторларға, енді жаста болса да бір айтар кеңесім, сапаға, қазақтың өнеріне жай бей жай қарауға болмайды. Сапаға жұмыс жасау керек. Құрметпен қарау керек. Құрметпен қарау керек. Хит деп жатырмыз ғой енді әндерді, жаңағы шығып жатқан әндер. Бірақ жарқ етіп шыққанымен жарқ етіп тез сөніп жатыр да. Ол мысалы анау мықты, мынау мықты емес дегенде емес. Мысалы Шәмші ағам атамыздың әндерін әлі өлместей болып тұр мысалы да. Сол сияқты нәрсе ғой деймін да енді. Әрбір жиынға барсаң естіліп жатады, айтып жатады. Иә, өлмесе екен дейсің ғой енді. Тамаша, иә. Енді қымбат көрермен, есті және әдемі ән тыңдағыларыңыз келсе, осы 25 сәуір күні Республика сарайында келіңіздер, керемет концерттің куәсі болыңыздар. Енді Қуаныш мырза, Қарлығаш ханым, студиямыз келгендеріңізге көп көп рахмет. Қазір бізде жарнама, одан кейін әсем ән тыңдаймыз. Жаным деші, жаным деші, жаным деші сен маған. Шаңырақтың шаттығы сен, шырағы сен маздаған. Сен жанымда болсаң егер мың жыл өмір аз маған. Ойлы
Ойлап тұрмыз сәнің, қиналасың жаным, бәрінде жасаймын, уақыт бер жаздаған. Қарай алмаймын, қалай алдаймын, берілсе де екі өмір саған арнаймын. Жұлдызды жоп, қуаныш және қарлығаш. Көп-көп рахмет сіздерге, шығармашылық табыстар тілейміз. Алдағы келе жатқан концерттеріңіз керемет. Город мечты, вдохновение, хорошее настроение, заряд эмоций. Праздник каждый день, бодрость и позитив. С добрым утром из Алматы.